Облыста алғаш рет Абай Құнанбайұлының 178 жылдығына орай Абай жолы Милс ультрамарафон өтті. Ауқымды спорттық шараға 20-ға жуық марафоншы қатысты. Олардың арасында семейлік спортшылармен қоса Астана, Павлодар, Қостанай, Солтүстік Қазақстан, Зайсан қаласынан келгендер де бар. Сондай-ақ марафонға көршілес Қытай мен Ресей елінен 2 желаяқ қатысты. Быйыл қазақтың ұлы ақыны, ғұлама ойшыл жазушы Абай Құнанбайұлының туғанына 178 жыл. Атаулы күнге орай Абай облысында алғаш рет ультрамарафон өтті. Абай жолы 100 миль деп аталған спорттық жарыс екі қашықтыққа жоспарланған. Біріншісі Бөрлі жеріне дейінгі 50 миль болса, екіншісі Жидебайға дейінгі 100 мильді құрайды. Марафонға еліміздің әр өңірінен тәжірибелі желаяқтар қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, спортшылар арнайы іріктеу нәтижесінде таңдалған. Межеленген қашықтық ұзақ болғандықтан мәре сызығын алғашқы болып кесуде оңай болмайтыны анық. Оқ бойы озық шығу үшін марафоншыларға тыңғылықта дайындық қажет. Біз ұлы Абайдың 10 тамыз күніне белгіленген күніне арнаймыз. Құдай қаласа жыл сайын болып тұратын шара. Осы спорт арқылы, осы жүгіру арқылы Абайдың шығармашылығына сихатталып, Семей өлкесі Абай облысына сихатталады. Сондықтан жылдан жылға өткізуге лайықты шара деп ойлаймыз. Қатысушылардың көбі Семей мен өзіміздің осы өлкенің адамдары, бірақ болашақта географиясы кеңейеді. Қолдаушыларға, әріптестеріме, Евразия ұлттық университеті, Әлихан университеті, Шәкәрім университетіне көп рахмет. Марафонның негізгі міндеті Абай шығармашылығын дәріптеу, халық арасында салауатты өмір салтын насихаттау және спортпен шұғылдану арқылы елдің әлеуметтік, мәдени, рухани әлеуетін нығайту. Спорттық жарысқа барлық жастағы тек ер адамдар қатысады. Бұл жолғы марафондағы қатысушылардың үлкені 62 жаста. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта жарысқа әйелдерді де тартуда жоспарлап отыр. Айта кетейік, Абай жолын жүгіріп өтуге ниет еткен марафоншылардың әрқайсының спорттық мансабында өзіндік рекордтары бар. Мен бір ай бұрын дайындала бастадым. Қырғызстанда жиындар өтті. Шамамен 1000 шақырым осы ультрамарафонға арнайы жүгірдім. Дайындық жоғары. Жеңіл атлетикамен 12 жасымнан бастап айналысамын. 6 рет аудан чемпионы болдым. 23 жасымнан, яғни 2000 жылдан бастап мен марафонмен шұғылдана бастадым. 116 марафонымда 2005 жылы Ресейде 100 шақырым қашықтықта жүлдегер болдым. Мақсатым үздік үштікке кіру, жеңіске жету. Сайысқа қатысушылар облыстағы алғашқы марафонға үлкен жауапкершілікпен келген. Олар мұндай шаралардың ұлы Абай Құнанбайұлының мұрасын насихаттауда, көпшілікті егістерге баулуда орны бөлек екендігін айтуда. Шұғыл Сұлтан Махмудова, Малика Мұхтарова, Ерасыл Кенжебеков, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.